Оқу жылының басталуына санаулы күн қалды, ал су кетіп құлаған мектеп әлі жөнделмеген. Батыс Қазақстанда көктемгі су тасқынынан зардап шеккен тұрғындардың мәселесі әлі шешілер емес. Осы қатарда үйі суға кеткен Шалғын ауылында баспана салу ісі тым баяу жүріп жатыр. Тұрғындар шатырларда күнелтуге мәжбүр, кейбірі тіпті қорада тұрып жатыр. Шалғын ауылын наурызын соңында су басқан еді. Судан бері міне 5 ай өтті. Алайда тұруға жарамсыз деп танылған 23 үй әлі тапсырылмаған. Міне осы қораның ішінде тұрамыз. 3 ай болып қалды уже. Кіреміз. Міне мына ішінде мал тұрады қыстай. Мал тұрғаннан кейін қазір өзіміз тұрамыз. Аз жағында сыйлар тұрады, сауында баспақтармен. Бе жағында өзіміз тұрамыз. Міне жер құттай жер тамақ ішеміз. Мынаған жолдасым жатады, енді сыймаймыз ғой. Мен ананың ішінде жатам. Жаңбырда жаңбыр, салқында салқында, ана палагда. Палагды палагды емес жүріп жатқан мата ғой. Баспанасынан айырылған Мереке Шадиярда сарайда тұрып жатыр. Үйдің іргетасы әлі қаланбаған. Құлаған қора мен арам қатқан малдың өтемақысы да берілмеді дейді ол. Жаз бітті. Ертең фундамент кеппейді. Үй салынбайды. Сонда біз қайда барамыз? Шекті немерем бар. Үш немерем бар. Ол не алған ақша бөлінбейтін. Үкімет қайда қарап отыр? Білмеймін. Енді қайда барамыз білмеймін. Өзің түсірдің ғой осы құлаватқан қораның ішінде қырылған малды да көрдің. Міне әлі салып жатырмыз. Ауылда 200-ге тарта тұрғын бар. Қазір суға кеткен 6 үйдің ғана кірпіші қаланып жатыр. Мұнда мектеп пен медициналық пункте тасқын судан құлады. Біз қазір Орал қаласынан 250 шақырым қашықтағы Шалғын ауылындамыз. Бұл жерде 25 үй суға кетті. Ауылда алғаш бұл осы мектеп ғимараты шатыр ортасына түсіп құлаған еді. Көріп тұрғаныңыздай орнына жаңа салынбаған. Әлі осы үйінді күйінде тұр. Балалар бұл жерде сабақ оқыған жоқ. Жаңа оқу жылында осы ауылдағы мәдениет үйінде бастамақ. Дәлірегі мәдениет үйі деп ауыз толтырып айтуға келмейтін 60-шы жылдары салынған ауыл клубында 41 бала білім алмақ. Сахна мен залы тақтайша арқылы сыныптарға бөлінген. 20 мұғалім еңбек етеді. Гвенмен бөлінгеннен кейін қиындықтар әрине болды. Мына класта беріп отқан сабақтың дауысы, мұғалімнің дауысы екінші класқа әсерін берді. Қаншама әдеби керемет әдеби оқулықтар бар еді, олар да кетті. Компьютерлер кетті. Компьютердің блоктары, шкафтар, порталар, кәдімгі уже су кіргеннен кейін аралары ашылып жарамсыз күйде. Ал жаңа мектеп ғимаратының құрылысы әлі басталмаған. Жалпы ауылға қаражат Қазақстан халқына қорынан бөлінуі тиіс. Мектептің 30% қаражатын берді. 700 миллионға жақын қаражат, соның 30%-ын беріп отыр қазір. Үйлерге бір үйге 24 миллионнан 23 үйге 570 миллион айналасында сол қаражат келу керек, олар келген жоқ, ақша жоқ. Тиісті қаражаттар толық бөлінсе, сол қарқынды жұмыспен бітеді деп есептеймін. Үйлердің құрылысы қазанда, ал мектеп ғимараты қаңтарда аяқталады деп жоспарланған. Көктемгі тасқында 50-ге тарта ірілі ұсақты мал өлген. Ол үшін өтемақы аудандық қордағы 5 миллион теңге қаржыдан берілмек. Ауылдықтар осылай деп үміттеніп отыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан.